Астанадағы Елбасы кітапханасы музей ғимаратында көрме ашылды. Шара Қазақстан мен Беларусь Республикасының дипломатиялық достығына және Елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру мақаласына арналып ұйымдастырылып отыр. Беларусь елшілігімен бірлесіп ұйымдастырып атқан көрмеміз. Бір жағынан тек қана екі елдің арасындағы қарым-қатынас ғана емес, осы мәдениет жағында біздің тарихи сезім бойынша атқарылып отқан жұмыс, біздің мемлекеттік деңгейдегі атқарылған саясат туралы байындайтын көрме деп айтқым келеді. Көрмені тамашалауға келген жұртшылық мұндағы картиналар арқылы Беларусь елінің мәдениеті, әдебиеті мен тыныс-тіршілігінен хабардар болады. Сондай Қазақстанның рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жасап жатқан еңбектерінде ой елегінен өткізуге мүмкіндік мол дейді ұйымдастырушылар. На выставке представлено около 60. Көрмеде 60-қа жуық еңбек қойылды. Бұл суреттер бұған дейін де басқа елдерде көрсетілген. Осы жолы Қазақстанға алдыртып отырмыз. Көрермен жылы қабылдады деп ойлаймыз. Әлі мәдениетінің достығы деп айтар тағылған көрмені тамашылауға студенттер, оқушылар мен қала қонақтары келді. Шара Елбасы кітапханасында 90 айының 4-іне дейін жалғасатын болады. Шымкентте «Өлдікте құрметті болдық» спектаклінің тұсауы кесілді. Қойылымды өнерге ынтық оңтүстік театрының әртістері сахналады. Комедиялық шығарма күлдіріп отырып көкейге ой салады. Туынды жастарды ата-ананың қадірін біліп құрмет көрсету үндейді. Күйбелең тірліктің қамымен кетпей уақыт бөліп жандарынан табылып ардақтауға шақырады. Ата-ананың қадірін білмеген халық қадірін білмес деген Ғабиден Мұстафиннің сөзін еске салады. Шығарманы сахналауға 7 әртіс жұмылдырылған. Қойылымды халыққа сәтті ұсынбаққа 2 ай бойы тынымсыз дайындалған. Әрбірі өз образын ашып артылған үмітті ақтауға тырысты. Жастар көздегендеріне жетіп жиналған жұрттың қошеметіне бөленді. Менің образым, маған берген образ, осы әкімдердің, жаңағы орынбасардың образы болып тұр. Бұл кісі үлкен, жас үлкен, бізге жас айырмашылық қиындық туғызды, жасты жеткізу деген сияқты. Сол сияқты тағы да образдарды жаңағы текста ой өте сөздері көп, жылдам сөйлейтін жерлері көп, сосын кейін тілде өзбек тілін қосып сөйлеуіміз керекпіз. Сол сияқты қиыншылықтар өте көп болды. Айта кетейік, талантты студенттерден құралған оңтүстік театры осыдан бір жыл бұрын ашылған. Шығармашылық топта 10-ға жуық әртіс қызмет етеді. Репертуарында 4 шығарма бар. Қарағандыда күйші халық композиторы Аққыз күйшінің туғанына 120 жыл толуына орай Арқаның Аққыз атты кеш өтті. Халық аузында Аққыз деп есімі қалған біртуар өнер иесінің шын есімі Мүгүлсім Ахметқызы. Ол қазақ сахнасына әйгілі күйші композитор Дина Нұрпейісовамен қатарлас шыққан. Рухани шараға елімізге танымал күйшілер мен әншілер қатысты. Кештің шымылдығы Аққыздың шөбересінің орындауындағы әнмен ашылды. Одан кейін халық арасында Ақ әже деген атпен танылған дәулескер күйші туралы жарыққа шыққан кітаптың тұсаукесері өтті. Мұңды қыз кітабының авторы Жанғали Жүзбай. Бірінші бөлімі сол жаңағы ғылыми зерттеулер, теориялық талдаулар, екіншісі фото құжаттар архивте сақталған, жеке адамдардың мұрағаттарынан алынған, үшіншісі Ахметқызының күйлері мен әндерінің ноталары. Осылардың бәрін біріктіріп, үлкен бір мынандай кешенді сондай кітап шығардық. Аққыздың бүгінгі таңда Жетім қыз, Қосбасар, Қайран елім, Мұңды қыз сияқты бірнеше күйлері халыққа белгілі. Ірілі жұмыстар жүргізіліп жатыр екен. Мен мына Қарағанды деп жатқан мына шаһарды осылай айтамын. Біріншіден, екіншіден Аққыздың мұрасын жаңағы өздеріңіз айтпақшы, мына болашақта күй көмбезі деген атау ғой мысалы үшін. Мысалы үшін Батыс Қазақстанда Дина Нұрпейісова атты конкурс бар. Сол арқа жерінде өтсе деген, республикалық көлемде өтсе деген тілегім бар. Күй мерекесінде Күлмара Рахымбекова, Гүлнар Шәріпова, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Айгүл Қосанова, Қазақстанның мәдениет қайраткері Дәуренбек Әркенов сияқты шертпе күй шеберлері мен Тәттімбет оркестрі және Тоқырауын толқындары халық ансамблі өнер көрсетті.